Белгілі кәсіпкер Қайрат Боранбаев пен оның сыбайластарына бүгін тағы сот үкімі шықты. Тағы дейтін себебіміз көктемде ғана 8 жыл жаза кесіліп, жазда ол үкімді сот коллегиясы қайта бұзған болатын. Енді бүгін сот Боранбаевты 6 жылға темір торға тоғытып отыр. Сот шешімімен квазимемлекеттік секторда аса ірі көлемде қаражат жымқырды деп айыпталған кәсіпкердің мүлкі де тәркіленеді. Конфисковать имущество Боранбаева. Боранбаевтың меншігіндегі Алматы қаласы Әл-Фараби көшесінде орналасқан құны 686 миллион теңге болатын коммерциялық нысан мен жер учаскесі. Қазақстан халық банкі акционерлік қоғам шотындағы 1 миллиард 270 миллион 190 мың теңге және Қазақстан халық банкі акционерлік қоғам шотындағы 5 миллион 685 мың 727 доллар, 1 миллион 170 мың 329 доллар, 775 миллион 859 мың 101 тенге, 193 миллион, 170 мың, 137 тенге мемлекет пайдасына тәркіленеді. Сондай-ақ құрмет, ерен еңбегі үшін парасат және үшінші дәрежелі барыс мемлекеттік наградаларында қайтаруы тиіс. Ал Боранбаев пен ым-жымы бір деп айыпталған Азия Газ Чунжа компаниясының бұрынғы төрағасы Роман Наханов 6 және Қазақ Газ компаниясы төрағасының орынбасары Тайыр Жанұзақ 5 жылдан арқалады. Үкімге сәйкес бұл үшеуі өмір бойы мемлекеттік қызмет, жергілікті өзін-өзі басқару органдарында, қаржы ұйымдарында, квазимемлекеттік секторда істеуге болмайды. Сотталушылар жазасын қауіпсіздігі орташа мекемеде өтейді. Осылайша сот алқасы кінәсін мойындап процессуалдық келісім жасаған Қайрат Боранбаевтың үкім мерзімін 8 жылдан 6 жылға қысқартып отыр. Мемлекеттік айыптаушының соттан сұрағаны да сол еді. Айта кетейік, күні кеше қаржы мониторинг агенттігі Қайрат Боранбаев мемлекетке 90 миллиард теңгенің мүлкін қайтарып, білім беру инфрақұрылымын қолдау қорына 30 миллиард теңге аударғанын мәлімдеген.